оқушылар біліп жүремінге қош келдіңіздер болмыс дегеніміз тарихи қалыптасқан кейін мағыналы терең ауқымды философиялық ұғым әр заманда өмір сүрген ойшылдар бұл ұғымды көбінесе жүйелі жүйелі философиялық толғаныстардың бастапқы негізі деп қараған осы уақытқа дейін де болмыс туралы бұл көзқарас өз сақтап келеді болмыс туралы философиялық мәселені түсіну үшін ең алдымен оның адамзаттың шынайы өмірінде қандай түбегейлі орын алатын ұғыну қажет қоғамдық болмыс қоғамның материалдық өмірі мен өмірі біріншіден бүкіл адамның өндіріс саласында іс әрекеттері екіншіден бұл мемлекеттік өмір саясат және әртүрлі әлеуметтік арақатынастар қатынастар болмыс деген дүниеде өмір сүретіннің бәрі материалдық заттар да құбылыстар да процестер де ә қарым қатынастар мен байланыстар яғни бәрі болмыс ілімі болмыс өзінің өз өзінің себебі болмыс еш себебі жоқ таза тіршілік болмыс объективті және суб объективті нарықтың тұтастығы болмыс еш себебі жоқ таза тіршілік болмыс ұғымын алғаш рет қолданған парменит болды оның түсінігінше дүниеде бар нәрсе бар жоқ нәрсе жоқ болмысы антология ілімі зерттейді ә, болмыс реалды идеалды реалды ол болмыс ә, кеңістік уақыттық сипатқа ие қайталанбайтын индивидуальды заттардың процестердің әрекеттердің адамдардың нақты өмір сүруі идеалды идеалды болмыс мәңгі уақытқа тәуелсіз өзгермейді құндылықтар құндылықтар идеялар ұғымдар осындай сипатқа ие кейбір философтар идеалды болмысты ақиқат болмыс деп таниды болмыс болу деген сөзден шыққан бүкіл болып тұрған дүниенің оның заттарын қалпын құбылысын бейнелейді философияда болмыс ұғымы ең алғаш дара ұғым гегель болмыстың мазмұны өте кедей және дара деп айтқан оның негізгі белгісі бір нәрсенің болып тұрғанын көрсетеді бұл сөздің қарама қарсы тұрған анықтамасы болмайтындықтан бұл нәрсенің жоқтығын көрсететін сөз сонымен болмыс дегенміз дүние барлық болып жатқан нәрсенің бәрін болмыс деп атайды біліп жүремін жазыламыз оқушылар өтініш лайк басамыз